2024 жылдың 1-ші қаңтарынан бастап, Қазақстандағы барлық азаматтардың мобильді аударымдарын тексере бастайды. Ал кейбір аударымдарға салық салынады. Жеке қаражат бағдарламасының бүгінгі санында салықты кімдер төлейтінін сондай-ақ. Жаңа жылдан бастап қазақстандықтарға әсер ететін басқа да маңызды өзгерістер туралы айтып береміз. Мобильді аударымдар бойынша өзгерістерге дайындық 2023 жылы мемлекеттік кірістер комитетіне азаматтарға банктерден кәсіпкерлік қызметке байланысты ақша түсетіні туралы ақпарат түскен кезден басталды. Бұған елімізде заңнамалық түрде дайындалды. 2022 жылғы наурыздан бастап төлемдер және аударымдар туралы заң мобильді төлем ұғымымен толықтырылды. Ол QR-кодты қолдана отырып, екінші деңгейдегі банктердің мобильді қосымшасы немесе POS терминалдары арқылы қабылданатын қолма-қол ақшасыз төлем деп түсіндіріледі. Сонымен, егер ел азаматына айына 100-ден астам мобильді аударым жасалып, жағдай 3 ай қатарынан қайталанса, онда мұндай белсенділік салық-салықшылардың назарын аудартуы мүмкін. Қаржы министрлігі әр жағдайға жеке тоқталатын түсіндір. Мысалы, азық-түлік немесе көкөніс сататын дүкенде ақшаны аударыммен төлеудің немесе бүкіл ұжым бір адамның шотына сыйлық ретінде ақша жинаудың айырмашылығы бар. Басты міндет көлеңкелі кәсіпкерлік қызметті анықтау. Яғни өзгерістер жеке тұлғалардың өз мақсаттарына пайдаланылатын аударымдарына әсер етпейді. Бұл жеке тұлғалар бұрынғыдай өздерінің мақсаттары үшін мобильді аударымдарды туыстарына, достарына, ата-аналары мен балаларына көмек ретінде және басқа да өмірлік жағдайларға байланысты аударым жасай алатын және қабылдай алатынын білдіреді. Тағы нені білуіміз керек? Қазақстандықтардың аударымдарын 2024 жылғы 1-ші қаңтардан бастап, адам жеке кәсіпкерлікпен, мысалы, такси қызметімен, үйде кондитерлік өнімдерін немесе басқа да тауарларды сатады және салық төлемейді деген күдік туындаған жағдайда ғана тексеруге болатынын білген абзал. Басқа жағдайларда барлық тексерулер Қаржы министрлігінде айтылған кесте бойынша басталады. Қазақстандықтардың аударымдары туралы банктерден ақпараттың кезең-кезеңімен келіп түсетін күндері төмендегідей. 2023 жылғы 1-ші қаңтардан бастап мемлекеттік қызметшілер, оларға теңестірілген адамдар және олардың жұбайлары 2022 жылдың қорытындысы бойынша бір жылдан кейін мемлекеттік мекемелердің, квазимемлекеттік сектор субъектілерінің қызметкерлері және олардың жұбайлары алдыңғы уақыттың қорытындысы бойынша 2025 жылғы 1-ші қаңтардан бастап жеке кәсіпкерлер, заңды тұлғалардың басшылары және олардың жұбайларына қатысты ақпарат келіп түседі. Бұл деректер 2024 жылға негізделген және 2026 жылдың 1-ші қаңтарынан бастап халықтың қалған бөлігі бойынша деректер жиналады. Қаржы министрлігі 2025 жылдың қорытындысы бойынша деректерге сүйенетін болады. Бақылау шаралары адал салық төлеушілерге әсер етпейді, және жасырын кірістермен тіркелмеген кәсіпкерлерді анықтауға бағытталған. Тағы бір салықтық өзгерістер. Мемлекеттік кірістер комитеті 1-ші қаңтардан бастап Қазақстанда бірыңғай жиынтық төлемнің қолданылу мерзімі аяқталатынын ескертеді. Бірыңғай жиынтық төлем 2019 жылдан 2023 жылға дейін 5 жылға уақытша енгізілді және тек жеке тұлғаларға қызмет көрсететін өзін-өзі жұмыспен қамтыған азаматтарға ғана әсер етті. Бірыңғай жиынтық төлем төлеген азаматтар, егер күнтізбелік жыл ішінде алынған табыс 1175 айлық есептік көрсеткіштен аспаса, жеке кәсіпкер ретінде тіркелмеуге құқылы еді. 2023 жылы бұл 4 миллион теңгеден сәл артық сома. Бірыңғай жиынтық төлем төлеу міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру шеңберінде медициналық қызметті пайдалануға, әлеуметтік жәрдемақы алуға мүмкіндік берді. Сонымен 2024 жылдан бастап пәтерлерді жалға беретін, үйде қызмет көрсететін қазақстандықтар, сондай-ақ жеке қосалқы шаруашылықтары бар азаматтар салықтарды әртүрлі тәсілдермен төлей алады. Бірақ бұл үшін алдымен жеке кәсіпкер ретінде тіркеліп, таңдалған салық режиміне байланысты салық төлеу керек. Бұрын-бұрынғай жиынтық төлемін төлеген, енді жеке кәсіпкер ретінде тіркелуге дайын қазақстандықтардың міндеттемелеріне 2024 жылғы 1-ші қаңтардан бастап қызмет салығынан бөлек зейнетақы жарналарын, әлеуметтік аударымдар мен медициналық сақтандыру жарналарын төлеу міндеті кіретінін есте ұстаған жөн.